Сәлеметсіңдер ме, құрметті білім алушылар. Менің аты жөнім Мұхамадиева Асем Кемаловна. Мен шаштараз жабдықтары және аппаратура пәнінен беремін. Және бүгінгі біздің тақырыбымыз электр қол фендерінің құрылымы, сипаттамасы, техникалық пайдалануы. Біздің бүгінгі сабағымыздың мақсаты білім алушыларды электр қол фендерінің құрылымын, сипаттамасын, техникалық пайдалануын үйрету. Фен дегеніміз тұрмыстық шаш кептіруге арналған электрлік құрал. Ол білікке бекітілген қанатшалы электр двигателі мен спиральді электр қыстырғыш элемент орнатылған пластмасса қорапшадан тұрады. Желдеткішке сорылған ауа спиральдің маңында 50-70 градус Цельсияға дейін қызып, жылы ауа ағыны күйінде сыртқа шығады. Шаштың қалыңдығы мен ұзындығына байланысты фен 5-20 минут аралығында кептіріледі. Оның жұмыс істеу ұзақтығы 1 сағаттан артпауы тиіс. Содан кейін 10 минут суытылады. Фен белгілі температураны автоматты ұстап отырып термореттеуішпен жабдықталады. Шаш кептіргіш құрал фен. Кәсіби шаш кептіргіштің қарапайым тұрмыстық феннен қандай айырмашылығы бар? Қарапайым айырмашылық мынада. Біріншісі, салондарда мастерлерге арналған құрал, ал екіншісі үйде кептіруге және сәндеуге арналған құрал. Ендігі назарымызды видеоға аударайық. Ал қазіргі көрсетеріміз шаш кептірер фен жайында. Осы құралды жиі пайдаланудың кері әсері барын білеміз бе? Сіз үшін маңызды болып табылатын пайдалы кеңесімізді назардан тыс өткізіп алмаңыз. Таня шаш кептіргіш құрал феннің көмегіне жиі жүгінеді. Асыққан кезде шашты тез кептіруге феннің тигізер пайдасы мол дейді. Мен шашымды фенмен үнемі кептіремін. Шашым құрғап кетпес үшін түрлі маскалар қолданамын. Таза шаш, дайын шаш үлгісі. Фенмен шашты тек кептіріп қана қоймай, шашты тіктеу, шаш үлгісін жасауға да болады. Мамандар ол үшін құрылғының қуаттылығын 1200 ваттқа қойып, кептіру керек деп кеңес береді. Феннің кәсіби, мини және фен щетка деген түрлері бар. Ал оның қуаттылығы 1000-нан 2000 ваттқа дейін құрайды. Феннің пайдасымен қатар зияны да бар. Оны көп қолдану шаштың табиғилығын, әдемілігі мен жылтырлығын жоғалтуы мүмкін. Феннің пайдасы шашшыға әртүрлі үлгіде сәнді жасауға болады. Дегенмен феннің зиян қасиеттері бар. Біріншіден шаш құрғайды, екінші шаш түбі босап құрғап түсе бастайды, және өзінің қасиеттерін жоғалтады. Сондықтан шашты құрғамау үшін феннің өз режимін қалыптыға қойып 15-20 см қашықтықта 20 минут ұстау керек. Шашыңыз көп фен қолданғаннан сынғыш, майланып, әлсізденіп жүрген болса, бірнеше маска жасап көріңіз. Ол үшін бір шай қасық балды алып, 4-1 стақан жылы суда араластырып, оған миуалы уксус қосыңыз. Дәрілік масканы шаштың түбіне және біразын шаштың өзіне жағыңыз. Кепкенше 15 минуттай ұстап, жуып тастаңыз. Бұл маскадан кейін шашыңыз қатайып, түспейтін болады. Кәсіби кептіргіш пен тұрмыстық кептіргіш арасындағы айырмашылық неде? Үйдегі шаш кептіргішінің қуаты әдетте 1050 ваттан аспайды, ал кәсіби кептіргіш көбінесе 2000 ваттан асады. Шаш кептіргіш неғұрлым күшті болса, ол шаштың үлкен көлемін кептіруге тез және оңай көмектеседі. Қуаты аз шаш кептіргішінің көмегімен шаштың көп мөлшерін бірнеше тәсілмен кептіру керек. Кәсіби шаш кептіргішпен өзіңізге қалай зиян келтірмеуге болады? Бұл жағдайда мұндай шаш кептіргішті қолданар алдында бір нәрсені үйрену маңызды болады. Сіз өзіңіздің бас теріңізді қарапайым тұрмыстық фенмен күйдіре аласыз. Кәсіби шаш кептіргішпен ауа ағымы ешқашан тікелей теріге бағытталмауы керек. Техникалық пайдалану ережелері. Біріншісі, температура жағдайларын орынды таңдау. Екіншісі, сынғыш және жұқа шашты төмен температурада құрғату. Үшіншісі, арнайы құралдарды қолдану, мысалы термиялық қорғаныс спрейлері.
Үйдегі шаш кептіргішінің сымының ұзындығы 1,5 метрге жетеді. Негізінде ыңғайсыз, бірақ төзімді. Кәсіби шаш кептіргішінің сымының ұзындығы 2,5 метр болуы керек, және одан да көп. Сонымен қатар, бұл сым қалың және берік болуы тиіс. Неге олай? Өйткені салонда шебер көбіне шашты кептіріп қана қоймай, сонымен қатар клиенттің айналасында еркін қозғалуы қажет етсе, мұндай жағдайда шнурдың ұзындығы оның жұмысының ыңғайлығына жауап береді. Шашты термиялық зақымдаудан қорғау. Температурада жағдайларын орынды таңдау. Сынғыш және әлсіз шашты төмен температурада құрғатылады. Арнайы құралдарды қолдану керек. Электр феннің 3 режимі болады. Біріншісі суық ауа, екіншісі орташа ауа, үшіншісі ыстық ауа. Көбінесе орташа ауаны қолдану керек, себебі шашқа зақым келтірмейді. Ал суық үрлеудің мағынасы шашқа көлем берген кезде пішінін сақтап қалады. Үй тапсырмасы. Сұраққа жауап беріңіз. Біріншісі, үйдің фені мен кәсіби феннің айырмашылығы. Екіншісі, шашты термикалық зақымдаудан қалай қорғаймыз? Үшіншісі, қандай режимді алтын деп атаймыз? Төртіншісі, үйдегі феннің және кәсіби феннің тоғының ұзындығы қандай болу керек?